Сәлеметсіңдер ме оқушылар? Сабақтың тақырыбы ағам қобыз тартады. Жаңа сөздер: күй, күйші, қобыз, үн. Жіктік жалғауы жекеше түрде және көпше түрде. Жекеше түрде бірінші жақта мен қобыз тартамын. Екінші жақта сен қобыз тартасың. Сыпайы түрде сіз қобыз тартасыз. Үшінші жақта ол қобыз тартады. Көпше түрде бірінші жақта біз қобыз тартамыз. Екінші жақта сендер қобыз тартасыңдар. Сыпайы түрде сіздер қобыз тартасыздар. Үшінші жақта олар қобыз тартады. Оқылым айтылым бойынша мұқият оқыңыздар, қайталаңыздар. Қобыз тартады. Қобыз тартады. Тыңдалым айтылым бойынша бірінші тапсырма: сұхбатты тыңда, сұрақтарға жауап бер. Әлібек, мұражайға барасың ба? Қай мұражайға? Ұлттық аспаптар мұражайына. Мұражайда қобыз, домбыраның және басқа көптеген аспаптардың түрлері бар. Барамын, маған қобыздың үні ұнайды. Экранда орысша нұсқасы. Сұрақтарға тоқталайық. Олар қайда барады? Мәтін бойынша жауап беріңіздер, оқушылар. Олар ұлттық аспаптар мұражайына барады. Екінші сұрақ: мұражайда қандай аспаптар бар? Мұражайда қобыз, домбыраның және басқа көптеген аспаптардың түрлері бар. Әлібекке қандай аспаптың үні ұнайды? Әлібекке қобыздың үні ұнайды. Сұрақтар мен жауаптардың орысша нұсқасы. Оқылым бойынша екінші тапсырма: мәтінді оқы, сұрақтарға жауап бер. Менің ағам бар. Ол 15 жаста. Ағамның аты Әлихан. Ол музыка мектебінде оқиды. Ағам қобыз тартады. Әлихан қобызда әртүрлі күй ойнайды. Ол күйші. Енді сұрақтарға тоқталайық. Сұрақтарды оқып алып, мәтін бойынша жауап беріңіздер. Бірінші сұрақ: сенің ағаң бар ма? Иә, менің ағам бар. Екінші сұрақ: ол неше жаста? Ол 15 жаста. Оның аты кім? Оның аты Әлихан. Әлихан қай мектепте оқиды? Әлихан музыка мектебінде оқиды. Ол қай аспапта ойнайды? Ол қобыз тартады. Жазылым бойынша үшінші тапсырма: жақша ішіндегі тиісті сөздерді қойып, сөйлемді көшір. Мұқият ойланып, жауап беріңіздер. Ендеше тексерейік. Бірінші сөйлем: менің ағам бар. Екінші сөйлем: ол 15 жаста. Үшінші сөйлем: оның аты Әлихан. Төртінші сөйлем: Әлихан музыка мектебінде оқиды. Бесінші сөйлем: ол қобыз тартады. Алтыншы сөйлем: Әлихан қобызда әртүрлі күй ойнайды. Дұрыс жауап берді деп ойлаймын, жарайсыздар. Оқылым айтылым бойынша төртінші тапсырма: оқы, ақпараттың дұрыстығын көрсет. Берілген ақпараттардың дұрыс немесе бұрыс екендігін анықтауымыз қажет. Мәтін бойынша әрине. Бірінші сөйлем: менің ағам 13 жаста. Дұрыс емес. Ағамның аты Әлихан. Дұрыс. Әлихан спорт мектебінде оқиды. Дұрыс емес. Ол қобыз тартады. Дұрыс. Әлихан қобызда әртүрлі күй ойнайды. Дұрыс.
Айтылым бойынша 6-шы тапсырма: суреттің орнына қосымша жалғанған сөздерді қойып, сөйлем құра. Оқушылар, 15-ші бетте сіздерге суреттер берілген әртүрлі аспаптарда. Сол аспаптарға тиісті қосымша жалғауларыңыз керек. Ендеше тексеріп көрейік. Әлихан қобызды жақсы тартады. Нұркен домбыраны жақсы тартады. Нариман пианиноны жақсы тартады. Нартай трубаны жақсы тартады. Әлібек гитараны жақсы тартады. Есте сақта. Әлихан 15-те. Әлихан музыка мектебінде оқиды. Ол қобыз тартады. Ол күйші. Әлихан қобызда әртүрлі күй ойнайды. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.